Халық пен халықты, адам мен адамды теңестіретін нәрсе білім. Ал білім көкжиегінде қалықтаған құстай жер жаһанға білім нәрін себетін бірден бір адам ол мұғалім. Армысыздар, мен Иманбаева Зәуреш Жұмабайқызы, Май ауданы Көктөбе жалпы орта білім беру мектебінде қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімімін. Болмасаң да ұқсап бақ, бір ғалымды көрсеңіз, ондай болмақ қайда деп, айтпа ғылым сүйсеңіз деп, Абай атамыз жырлағандай, Алланың қалауымен ұстаз болып, бүгінде 17 жылдық тәжірибесі бар педагог зерттеуші санатындағы маманмын. Білім нәрімен терең сусындаған тәрбиелі де ізгі жүректі адамды өмірге үлкен мақсаттар қойып, талапшылдықпен, мақсаткерлікпен алға аттасам, бұл менің өмірімнің ең шынайы әрі ғажайып мәні болары анық. Менің шәкірттерім егемен елдің, тәуелсіз Қазақстанның толыққанды азаматы болып шықса, одан артық менде қандай арман болсын. Міне, осындайда ұстаз ұлық емес, ұлық қызмет деген Бауыржан Момышұлының даналық сөзін әрқашанда жанымда сақтаймын.